27-ші басқарушы компания Тазалайф, Нево Плюс, қаладағы қоқыс шығаруға жауапты үш кәсіпорын, Нұрақтөбе, жаңа қоныс, құрашасайға қызмет көрсететін бастапқы екеуі, қаржы тапшылығынан жұмыстарын толық атқара алмай отыр. Екі күн бойы бұл жерлерде қоқыс шығарылған жоқ. Қазір Нево Плюс мекемесі аталған аумақтардан қоқыс шығаруды өз міндетіне алды. Да, это вид вот эта проблема, именно с чем столкнулись эти организации, у них публичный договор. Қала бойынша қоқыс шығаратын үш тазалық мекемесінің екеуі қазіргі таңда дағдарыс алдында. Қаржы техникалық қажеттілік жағынан қиындық туындап тұр. 19 тамыз күні біз олардың жағдайы туралы мәлімдеме жаздық. Онда олардың қарамағындағы аудандарға қызмет көрсете алмайтындығы айтылды. Осыған орай қала әкімі жедел штаб құрды. Қазірде қаланың барлық ауданында жиналып қалған қоқыстар тазартылып жатыр. 27-ші басқарушы компания және Тазалайф мекемелері қазіргі таңда қызмет көрсетуді жалғастыруда. Олардың тазалайтын аумақтары ғана қысқартылды. Неше күннен бері тұр мынау? Ой, былай бүгін айтты. Былай бывает, ну, жақсы тазартады ғой. Қоқыс көп болады, иә. Папан денег вообще жиналмайды. Оған тұрғындар кінәлі ме, кім кінәлі деп ойлайсыз? Енді екі жақтан да бар ғой. Тұрғындарда өздері контейнерге салса, уақытылы алып тұрса деген тазалық. Енді қаланың тазалығы әр адам өзінің қолында. Ну, у нас воспитания нет. Советский Союз болғанда разве так было когда-нибудь? Все время здесь это, все время это субботники были, убирали. А мынау масқара ғой. Мынау деген вообще вот так картонные ящики нельзя выбрасывать. Қазір қаладағы қоқыстың жағдайы мынадай. Тұрғындар жауапты мекемелерді кінәлайды. Дегенмен де тұрғындардың өз кінәсі де бар сияқты. Мынадай тұрмыстық қалдықтарды олар өз беттерінше қала сыртына шығарулары қажет. Көріп тұрғанымыздай контейнерлерде орын бар. Дегенмен тұрмыстық қалдықтар қораптары барлығы да шашылып жатыр. Коммуналдық қызметтің бұл түріне республика бойынша ең төмен тариф Ақтөбеде, десек те қала тұрғындарының 60% қоқыс шығару қызметіне ақша төлемейді. Вывозу ТБО, значит, у нас в городе Ақтөбе обслуживает 3 подрядные организации. Я бұл қоқыс шығарушы мекемелердің құлдырауға ұшырауының бірден бір себебі болып тұр. Олардың тұрғындармен келісім шарты бар. Бұл қазірде үлкен мәселе. Қызмет ақысы көп емес, ең төменгі тариф бойынша белгіленіп отыр. Соның өзінде тұрғындар қызмет ақысын төлемей. Енді біз тиісті шара қабылдайтын боламыз. Тұрғын үйлерден шығарылатын қоқыс негізінен бөлшектенуі тиіс. Қағаз, пластикалық бөтелкелер мен тамақ қалдықтары бір-біріне сәйкес келмейтіні белгілі. Алайда жәшіктерде қоқыстың сан түрі араласып жатыр. Гүлнара Жолжанова, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.